батыры қалмайды қыстың сызы, масатыдай құлпырар жердің жүзі, жан жануар адамзат анталаса, ата-анадай елжірер күннің көзі. Жаздың көркі енеді жылқысымен, жайраңдасып жас күлер құрбысымен, көрден жаңа тұрғандай кемпір мен шал жалбаңдасар өзінің тұрғысымен. Қырдағы ел ойдағы елмен араласып, күлімдесіп, көрісіп, құшақтасып, шаруа қуған жастардың мойны босап, сыбырласып, сырласып, мауқын басып. Түйе боздап, қой қоздап, қорада шу, көбелекпен құспенен сайда ду-ду, гүлмен ағаш майсар қарағанда, сыбдыр қағып, бұраңдап ағады су. Көл жағалай мамырлап, қуменен қаз, жұмыртқа іздеп жүгіріп балалар мәз, ұшқыратпен зырлатып тастағанда, жарқ-жұрқ етіп көрінер көктауыл баз. Құс қатарлап байлаған қанжығаға, қыз бұраңдап жабысып қылады наз. Жазға жақсы киінер қыз келіншек, жер жүзіне өң берер гүл бәйшешек, қырда торғай сайраса сайда бұлбұл, тастағы үнін қосар байғыз көкек. Жаңа пұлмен жамырап саудагерлер, диханшылар жер жұрты бегінегер, шаруаның бір малы екеу болып, жаңа төлмен көбейіп дәулет өнер. Безендіріп жер жүзін тәңірім шебер, мейірбандық дүниеге нұрын төгер, анамыздай жер иіп емізгенде, бейне әкеңдей үстіңе аспан төнер. Жаз жіберіп, жан берген қара жерге, рахметіне Алланың көңіл сенер, мал семірер, ақпенен ас көбейер, адамзаттың көңіл өсіп көтерілер. Қара тастан басқаның бәрі жадырап, бір сараңнан басқаның пейіленер, тамашалап қарасаң тәңірісіне, бойың балқып, ериді іште жігер. Кемпір шал шуақ іздеп бала шулар, мал-масаттап, қуанып, аунап қунар, жыршы құстар әуеде өлең айтып, қиқу салар көлдегі қаз бен қулар. Күн жоқта кісім сынып жұлдыз бен ай, ой қайтсын қара түнде жарқылдамай, таң атқан соң шығарын күннің біліп, өңі қашып бола алмас бұрынғыдай. Ай жұлдызға жылы жел хабар беріп, жан жануар қуанар тойға еліріп, азалы ақ көрпесін сілке тастап, жер күлімдер өзіне шырай беріп. Күн күйуін жер көксеп ала қыстай, біреуіне біреуі қосылыспай, көңілі күн лебіне тойғаннан соң, жер толықсып түрленер ұлғыстай. Адам тіктеп көр алмас күннің көзін, сүйіп жылып тұрады жан лебізін. Қызыл арай саралтын шатырына, күннің кешке кіргенін көрді көзім. На воде, как челнок, луна, тишина ясна, глубока, лишь во враге полночь черна, да шумит в тишине река. Вверху и внизу глубина. Лунный свет в лепестках цветка, пробежит по деревьям волна, и затих порыв ветерка. С гор ответит эхо на лай и на окрики пастухов. Крадучись, минуты считай и пугайся своих шагов. Упадет листок невзначай, тебе уже чудится зов. Ах, скорее, милый, встречай, здесь в тени прибрежных кустов. Горя, холодея, дрожа, с немеющим сердцем в груди, ты придешь без слов, не дыша. Ах, сколько тревог позади! Безумен, сияющий взгляд, невежды из стана глупцов. Глаза его счастьем горят, он лопнуть от счастья готов.
Попробуй его укорить, взовьется на боги сей грех. Возможно людей нам делить? Бог равными создал нас всех. Расчисти сердечный родник, и Божий воспримешь ты свет. И если в себя он проник, тебя проницательней нет. Но души невежд в темноте, и эта завеса крепка. Забота мешает взлететь, а мысль от Творца далека. В тюрбане громадно мула трактует превратно суть норм. Душа его, глянь, и зашла, как беркут он, ждущий свой корм. Для тех, кому знать не дано, зачем тогда речи вести? Зевак несусветных полно, но внящих речам не найти. Простился с миром Абдрахман, лет 27 прожив всего. Когда вам свет сознания дан, возможно ли с кем сравнить его? Корысти дух его не влек, с роднёю был всегда он мил. Бог от гордыни уберег и чистым смехом наградил. Не знал покоя до тех пор, пока не вызвал вкус наук, пока не вышагал простор земли, неведанной вокруг. О долгой жизни есть ли порок, когда нет мудрости седин? Невежда тоже, что сурок, без света Божьего в груди. Он в Петербурге знал еще о том, что болен тяжело, но с детства стойкостью возвращен. Он молча ждал судьбе назло. Порой ронял полусерьез: мне лет пророка не дано. Смеялся, чтоб не знали слез все те, кто к ним привык давно. Наукой жизнь себе продлил, пусть и была так коротка. Он знанием столько душ споил, как полноводная река. Изъездил Крым и Туркестан, Кавказ, Россию и Сибирь. Он жить не мог, не зная стран, не обнимая целый мир. Как промелькнувший метеор не задержался на постой. Ах, что могли взменить в укор его безгрешности святой? С судьбой, войдя в немую связь, доверясь сердцу и уму, с самою смертью примирясь, он не раскрылся никому. Поверил лишь бумаге он, как любит он своих родных, как пред женою удручен за то, что долг его велик. Столетний старец не познал того, что ведал он, юнец. Отец, в конце он написал, не убивайся так, отец. Я завершение старины, а он был нового вождем. Стекают слезы солоны, осиротел я стариком. Беда, горчайшая из бед, он был в моей живой водой, как будто в глаз камчой задет, давлюсь захлестнутой слезой. Ғалым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойна басқа күлуге. Бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол. Адам болам десеңіз,